Міне, ешқашан арызданбаған 12. Қазылқан мен Қытайдағы саяси лагерьде бір жыл отырып шыққан, қазір сол жақта еріксіз жұмысқа жегіліп жүрген ұлы Қайсарды Қазақстанға қайтару үшін Атажұрт ерікті жастары ұйымына арыз жазуға келген кезінде жолықтық. Арбаға таңылған азаматтың әйелі 6 жыл бұрын қайтыс болған екен. Қазір кәрі анасының қолында. Мен мына жаққа келгеннен кейін қараусыз қалдым. 80 келген шешем бар, шамасы түкке келмейді, аяғы ауырып жүр, алмай жүр. Шешемнің қарауында ғана қалдым қазір. Қазылқан 2017 жылы Қытайдың Баркөл ауданынан көшіп келген. Қазақстан азаматтығын алғанына бірнеше ай ғана болыпты. Алматының іргесіндегі Райымбек ауылында туысқанының үйін паналап отыр. Мен мына бағып отырмын. Мұны көтеретін де шама жоқ. Осы туысқан баласағам көтеріп тәрекке шығарады. Мен тамағын істеп беремін. Ішімін қырғаңын жуып беремін. Сол мен істеп отырған адамбыз. Қазылқанның айтуынша баласы Қайсар бір жыл бұрын Қорғас кеден бекетінен өткен кезінде ұсталып, саяси үйрену лагеріне қамалған. Жақында ғана содан шығып, өзі өскен ауылда күзетші болып жүрген көрінеді. Бала кезінде бір қолы сынып қисық болған, және бір көзі мүлдем көрмейді дейді әкесі. Қазылқанға мүгедектік үшін 57 мың теңге жәрдемақы төленеді. Ал анасы Қазақстан азаматтығын енді алғандықтан жәрдемақы тағайындата алмапты. Баламыз ортамызға аман-есен оралсақ, көрген қиындық бір күнде ұмытылар дейді екеуі де. Нұртай Лаханұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.